Бүгін барша жұртты дүрдіктірген әуе кемесіндегі төтенше жағдай орын алды. БКР компаниясына тиесілі Фоккер 100 ұшағы қону кезінде алдыңғы шассиі шықпай апатты қонуға мәжбүр болды. Бортында 116 жолаушы бар әуе кемесі 50 минут көлемінде көкте қалықтап жүрген. Абырой болғанда білікті ұшқыштың арқасында зардап шеккендер жоқ. Алайда Ақтөбе, Алматы және Бангкоктан Астанаға қатынайтын ұшақ рейстері кейінге шегерілді. Таң сәріде Қызылордадан Астанаға шыққан Рашид Мамбетов бүгін аман қалғанына шүкіршілік етуде. Елордаға жақындаған бойда көкте қалықтаған ұшақта ақау барын жігіт ағасы бірден байқапты. Басында бір екі круг жасағаннан кейін біз сездік, дұрыс емес енді мына самолет неге отырмай жатыр деп. Содан кейін ана стюардесса микрофонмен бізге айтты, осылай аварийный посадка болады. Қонғаннан кейін біз оны енді дұрыс болды ғой, қонды дегенде соған қуансақ, кейін ана несімен алдымен ана паласаға тигенде ең сондай эффект. Сол жерде бір қатты қорқып, қорқынышты болды енді. Қорқынышты Рашидпен бірге ұшақ ішіндегі 116 жолаушы да өз басынан өткерді. Сапарға шыққандардың арасында сәбилер де болған. Бірнеше рет Астана аспанында қалықтап жүргенде экипаж мүшелері жолаушыларға кәсіби тұрғыда көмек көрсетіпті. Төтенше жағдай туралы хабарланғаннан кейін олар барлығымызға қалай қимылдау керектігімізді түсіндірді. Салонда шу көтерген ешкім болған жоқ. Барлығы сәтті аяқталғаны қуаныштымын. Кейін белгілі болғанда 50 минут бойы қоналмай әуежай маңында қалықтап жүрген ұшақтың алдыңғы шассиі шықпай қалған. Экипаж қанша тырысқанымен механикалық ақауды әуеде жөндеу мүмкін болмады. Үлкен тәуекелге барған ұшақ командирі ақыры алдыңғы дөңгелексіз қонуға мәжбүр болды. Жаңа ғана қондық бекерде. Быстро, пассажир, сажай. Негізі шасси қонуға 3-4 минут қалғанда шығу керек. Алдыңғы дөңгелек шықпағаннан кейін 40-45 минут көкте қалықтап жүруге мәжбүр болдық. Ал қону барысы әдеттегідей болды. Тек мен кабинаны жоғары ұстауға тырыстым. Әйтпегенде өрт шығу қаупі бар еді. Абырой болғанда өрт шыққан жоқ. Жолаушылар дін аман. Әуежай басшыларының айтуынша мұндай нәтиже экипаж мүшелері мен құтқарушылардың бірлесе атқарған ерен еңбегінің арқасында ғана мүмкін болыпты. Спинообразователь, который смягчает. Ұшып қону алаңына біз өрттің алдын алу үшін көбік шаштық. Ол өз кезегінде ұшақтың жұмсақ қонуына септігін тигізеді. Барлығымыз жұмыла кірісіп апаттың алдын алдық. Жалпы әуежайда 21 арнайы техника мен 80 құтқарушы сақадай сай тұрды. Таңғы 10-нан бастап 13:20-ға дейін әуежай қызметі уақытша тоқтатылды. Ал қонуға келе жатқан тағы 5 ұшақ дер кезінде өзге қалаларға жөнелтіліпті. Алайда апаттың алдын алу мәселе шешілді дегенді білдірмейді. Оқиға орнына шұғыл жеткен еліміздің инвестициялар және даму министрі Әсет Исекешев зерттеу жұмыстарымен арнайы комиссия айналысатынын мәлімдеді. Сондай-ақ бұл факт бойынша еліміздің бас көлік прокуратурасы қылмыстық іс қозғады. 1999 жылы VIP рейстерді жүзеге асыратын компания ретінде құрылған БКР қазір Қазақстанның нарығындағы тасымалдаушылардың бірі. Ішкі рейстер бойынша 12 бағытта ұшатын әуе компаниясы небәрі 7 Фоккер 100 ұшағымен жабдықталған. Олардың техникалық жағдайы енді қатаң тексерілетін болады. Елдос Сапарғали, Ануар Тәуекелов, 24 KZ, Астана.